Салават айтқан кезде, салават айтқан кезде. Сіздер ойламаңыздар, сауапты алып жатырмын деп. Жоқ. Біз көрмейтін қасымызда әлем бар. Мына көзіміз көрмейді оны. Ол әлемді көретінде көзілдірік болса, салаваттың сырын көресіздер. Салават айтып отырған пенденің аузынан сілекей шығады. Аллаһумма салли аля сайидина Мухаммад деп айта берсеңіз, аузыңыздан сілекей шығады. Сол сілекей не болды? Білесіздер ме? Ол сілекей толған нұр дейді. Сосын соны жұтып жіберсең дейді. Не істейді? Денеңдегі су бар, сол суға араласады. Сосын тұла бойың не істейді? Нұрланады. Әр клетка. Адамның бойында 2 минут сайын өліп, 2 секундта ең аз мерзім бар, қателеспесем 2 минут сайын болу керек. Клетка өліп, сол сәтте тіріледі. Сол сәтте Құран тағала не деп айтты? Юхи ва юмит. Тірілтеді, өлтіреді. Сен бір сәтте өлесің, бір сәтте тірілесің. Бір клетка өледі, сол сәтте жаңасы пайда болады. Сонда ойлаңыз, сол клеткалардың барлығы нұрланады. Сенің анау теріңнен шығып тұрған мына қылдай жатады, бір жерлерде жүндеп жатады, бір жерлерде шашынып жатады, қалай болса да мына шығып тұрған Алла жаратқанда, иә, нәрсенің барлығы нұрланады. Егер адамды терісінде сыдырып алып қалса, сосын бағанағы көретін көзілдірік болса дейді, адамның бойы нұр болып тұрады. Неге? Бағанағы сілекейді жұтқандықтан. Салават айтып отырған кезде мына ауа өзгереді екен. Ол ауаны жұтқан адам тағы нұрланады. Оған дәлел айтайын. Осы отырыста немесе басқа отырыстарда өңкей өсекші отырсыншы, өңкей күнәһар отырсын, ауа өзгере ме өзгермей ме? Ауа өзгереді деген. Тура сол сияқты пайғамбарымыздың сал есімін айтқан кезде ауаның өзі өзгереді деген. Енді сол ауаны кім жұтады? Тұла бойы өзгереді деген. Демек сіздің анау бір денеңізде, бір жерлерде қан тамырларында, иә, ақырындап май жиналды, тағы басқа бір аурулардың басы бітеп шығып келатыр. Сіз сезбей жүрсіз, ол біраз жылдардан шығуы мүмкін. Қазір сіз салауат айтып отырсаңыз, салауат айтып жүрген болсаңыз, сілекейіңіз жұтқан болсаңыз, бағана ауаны жұтқан болсаңыз, бойыңызда сіз сезбейтін, тіпті өміріңізде сезбей өтіп кететін бір аурулар десе отырасыз, бітіп емдеп отырасыз. Адамның бойынан энергия шығып тұрады. Оған дәлел пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисінде айтқан, егер сенің досың миск сатушы болса, оған зиярат етіп барғанда ол не саған мисік береді? Жаңағы жұпарды. Не? Бермеген жағдайда сен оның қасында отырып әңгімелесіп қайтатын сәтте жақсы жағымды іспен қайтасың деді. Нені айтып отыр? Қазақта айтады ғой, шындықтан басқаның бәрі жұғады деген. Қасыңдағы адам, иә, өтірікші болған болса, сен оның қасында жүре-жүре өтірікші болып кетесің. Жоқты ма? Жоқты. Демек адамның бойында бізге көрінбейтін бітеп толқындар шығып тұрады екен, энергия. Ол жаман не? Жақсы. Пайғамбарымыз оны хадисте айтып кеткен. Жақсы адамның қасында жүрсең, оның жақсылығы жоғалады саған. Жаман адам не деп теңеді бұл хадисте? Ұстаға теңеген. Ол кіргір шоқпен жұмыс істейді. Қасына барсаң, бағанағы темірмен ұрып жатып, шоқ шығып кетіп күйдіреді. Міне. Жаман әдеті өтеді саған. Не киімің кіргір болып, немесе кір болмағанның өзінде жаман сасқыншылықпен қайтасың. Жоқты ма? Жоқты. Демек, адамның бойында жақсы энергия шығып тұрады. Солай ма? Солай. Салават айтып жүрген болсаңыз, қараңыз. Салават ол жақсы адамның қасында емес, сіз пайғамбарымызды айтып жүрсіз. Сізден не шығады? Сізден нұр шығады. Сол энергияңыз бағана шығып тұрған бізге көрінбейтін, соның бәрі дұрысталады дейді, бүйтіп реттеледі. Құран оқыған пендеден, Құран оқып отырған пендеден шығатын энергия дұрысталады дейді, бүйтіп. Ал жаман сөз, боғау сөз айтқан, өтірік айтқан адамның бойына шығып тұрған энергия бұзылады дейді. Зерттеген оны ғалымдар. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның есімін айтыңыз болды, бәрі жөнделіп кетеді.